Ассалаумағалейкум, армысыздар, қадірлі қажет жандар. Чат GPT дегенді естідіңіздер ма? Егер естімеген болсаңыздар, соңғы бір жарым айдың ішінде әлемді таңғалдырып жатқан, тамсандырып жатқан технологиялық бір төңкеріс жасап жатқан бұл ноу-хау десек те болады. Тіпті Google компаниясының өзі қызыл деңгей жариялады. Бізге құртатын үлкен пәле келді деп. Соңғы уақытта осы бір біздің әлем бойынша технологиялық өзгерістер, яғни 30 жылдағы өзгерістер, одан бұрынғы 300 немесе 5-6 ғасыр бойы адамзаттың жетпеген жетістігін осылай қайталап жатыр. Мінекей Google-ден асқан керемет бір затты ойлап табу мүмкін емес деген заманда одан да озатын жасанды интеллект пайда болды қазір. Біз оны жасанды интеллект қана айтатын едік. Ол осындай ерекше, керемет деген сияқты. Бірақ осы дәл қазіргі уақытта іске асады деп ешкім ойламаса керек. Ендеше ол не және қалай жұмыс істейді, несімен ерекшеленеді, сол туралы сіздерге түсіндіріп берейін. Чат GPT өзі 30-шы қарашада жарыққа шыға салысымен бір аптадан кейін 2 миллионға жуық өзінің жаңа қолданушыларын тапқан және жалпы технологиялық процестердің барлығында дүрбелең туғызып жатқаны рас. Бұның негізін қалаушылардың бір ретінде әйгілі Илон Маскты айтамыз, бірақ көзқарастардың сәл ұқсамауына байланысты жобадан өзі кетіп қалған екен. 2017 жылдар ғой деймін, мен сырлас деген бағдарламаны ойлағам, яғни осындай қосымша арқылы адам осы цифрлық дәуірде өзімен басқа ата-анасымен немесе құрбы достарынан да жақын болатын осы технологиялық бір досы болса, сырласатын, ол бүкіл жағдайын білсе, түсінсе, не сұрағанына көмектессе, кәдімгідей араласса деп, мысалға анау мета бағдарламасы сияқты қасыңда отырып виртуалды түрде сол деңгейге дейін болса деп ойлап едім, бірақ ол кезде инвестиция тарту мен оның іске асуы деген біраз алыс болып көрінген. Сондықтан сол жолда қалған еді. Бірақ Siri бар, Alisa, OK Google деген сияқты қазір қосымшалар бар ғой біздің ұялы телефонмен, жалпы MacBookтерде мысалы айтқанымызды, бұйрықтарымызды орындап бізбен сөйлесетін. Ал бұл чат GPT одан да жоғары деңгейде кірісіп жатыр екен. Шыны керек бұның Google-ге үлкен қауіп төндіріп отқаны рас, үлкен соққы болып жатыр. Apple, Amazon, Facebook, осы сияқты алып корпорациялардың өзі енді не істейміз деп, бизнес жоспарларын қалай өзгертеміз деп бас қатырып жатыр екен. Бүгіннің өзінде Google 12 мың жұмысшысын шеттететін болып, жұмыстан шығаратын болып, сондай шешімге келіпті. Тіпті бұл қосымша туралы Силикон алқабында Силикон алқабының тарихындағы ең үлкен технологиялық өзгеріс осы чат GPT деп кейбір білгіштер айтып жатыр екен. Бір қызығы, Google-дың лабораториясында ең алғаш істеліп басталған. Google ол кезде жай чат-бот ретінде менсінбеген екен. Енді ана біздің қазақта айтатын бар ғой, күшік асырап итеттім, кейін өсіп балағымды қанатты деп, тура сол сияқты өзінің лабораториясында дайын болып басталған жоба қазір Google-дың өзіне үлкен қауіп төндіріп бәсекелес болып отыр. Бірақ Google-да қарап жатпай өзінің тура осы чат GPT-ға ұқсайтын өзінің чат-ботын құрастырып жатыр екен. Бұл қалай жұмыс жасайды? Ол идеяны нөлден бастап құрап береді. Мәселен, бизнес-стратегия, жаңа жылдық сыйлықтар, туған күнге сыйлық, не алуға болады, сол досыңыздың характерін айтасыз, соған байланысты, қалтаңыздағы жағдайыңызға байланысты көмектеседі. Кейбір YouTube арналар, блогтар үшін өзіңіздің тақырыптарды ұсынады, сценарийлерін жазып береді, демалысқа жоспарлар құрып береді, қаржылық сауаттылықтарыңызды реттейді. Не салса, енді өзі айтатын ғой, сөздік жасап берем. Тіпті анау код жазады, мысалы калькулятордың кодын жазып қазір көрсетіп жатыр. Бұрынғы Python, Java, C+ деген программалар арқылы арнайы программистер ғана код жазатын болса, қазір осыған маған код жазып берші деп айта салсаңыз болды. Тіпті флеш ойындар, басқа да жаңа қосымшаларды осы кодты жазып беру оп-оңай болды. Яғни қаншама жылдар еңбек бойы келген нәрселерді бұл автомат түрде бір ауыз сөзбен іске асыра салайын деп отыр екен. Бүкіл бөлімдердің, бүкіл компаниялардың істейтін шаруасын бір ауыз сөзбен бұл өзі істей салады. Сонымен қатар тағы бір қызығы, бұл өлең шығарады. Кәдімгідей мысалға достық туралы өлең шығаруымды сұрасаң, достық туралы өлең, қайнаған картоп туралы, пернетақта, мысық, күшік туралы да кез келген мәселе туралы өлең шығарып түсініп береді. Енді анандай бір ақындық не жоқ, бірақ шамамен шығарып береді. Яғни жасанды интеллект. Сонымен қатар сценарийлер, кино сценарийлер жазып береді. Мысалға мен мотоцикл туралы қысқа метражды фильм жазып берші деп едім. Мінекей осылай өзінің сценарийін құрып,
структурасымен, сюжетімен, бейнесімен дайын. Анау жасанды интеллект кейбір көбінде видеолардан арнайы фильмдерін өзі режиссер болып, өзі оператор болып, өзі солай түсіріп жатыр ғой. Тура осылай бұл да жасай берейін деп тұр екен. Сонымен қатар жады памяті бар өзінің. Мысалға қызыңызбен, басқа бір жақын досыңызбен сөйлестіңіз, біраз уақыттан кейін әлгіні қайтадан сұрасаңыз, ұрысып жатсыз ба, татуластыңыз ба, сол тақырыпта әңгімені жалғастырып кете алады екен ары қаратай. Енді бұны осылай қолданудың түрін көрсетсем, бірінші openai.com сайтына кіресіз браузер арқылы, сол жерде try ChatGPT деп жазылған нүктені басасыз. Осы арқылы WhatsApp-тағы басқа да диалогтар сияқты жазып, сұрап айта бересіз. Енді мен көптеген сұрақтар қойдым, бұрынмен барынша қызықты болып сөйлесу, өзі туралы сұрадым, өзінің машина екенін, ақпараттар беретін, көмекші бола алатынын айтты, психологиялық кімдерге не істейтіні және жасанды интеллект екенін жасырмайды, және жасанды интеллекттің болашағына қарап мен адамзат пен жасанды интеллекттің арасында қандай да бір соғыстар болуы мүмкін ба деп те сұрақ көрдім. Оған енді мен машинамын қазірге, бірақ алдағы уақытта саяси дамуға байланысты, технологиялық дамуға байланысты жағдай өзгеруі мүмкін деп отыр. Соның өзі қорқынышты нәрсе, иә, масқара. Енді кемшіліктеріне келсек, бұл ұлт араздық, діни, нәсілдік немесе соғыс туралы сұрақтарға жауап бермейді өзінің ішкі саясаты бойынша. Содан кейін бір сұраққа қысқа да жауап қайтара салатын нәрсеге ұзақ жауап береді екен. Және әрбір сөзді адам сөйлеген сияқты бірінен кейін бір жеке-жеке шығып, әріп күйінше жазылады. Барлығы қатар-қатар түсе салмайды екен. Сол сәл ыңғайсыз және қызық екен. Сосын кейде қателеседі, бірақ қателескеннің өзі сіздің сұрақты қоюыңызға байланысты. Бұл көбінде ағылшын тілінде жақсы жұмыс жасайды негізінен. Орыс тілінде түсінеді, жауап береді, бірақ ағылшын тіліне жетпейді. Ағылшынша сіз білсеңіз тіпті жақсы болады. Ал қазақша енді аударып берем деп отыр, Google-дың көмегіне жүгінеді деп ойлаймын. Сондықтан осындай өзгерістер болып жатыр екен. Маған ұнады, жаңа бір дәуірдің басталғанын көрсетеді, сандық дәуірдің. Енді бұның тілегім алдағы уақытта, енді 1,5 айдың ішінде осындай жетістікке жетіп отырса, алдағы уақытта бұның қосымшасы iOS-қа, Android-қа шығады деп ойлаймын. Сол арқылы тіпті аудиториясын, қолданушыларын көбейтетін шығар. Және аудио, видео форматта сөйлесіп осылай отырсақ тіпті керемет болатын еді. Және алдағы кезде бір қазақшасы да өз сұранысын тауып бізге ұсынады, қазақша сөйлесетін болады, қазақша өлеңдер шығарып, кино сценарийлер жазып, кодтар жазып береді деп үміттенемін. Бірақ бір өкініштісі, қаншама адамдар жұмыссыз қалады, яғни мамандықтар жабылады. Былтырдың өзінде 55 мың IT маман жұмыссыз қалыпты ғой, тура сол сияқты. Докторлар, енді операция жасайтынын білмеймін, бірақ жаңа саясаткерлер, сот өкілдері, адвокаттар, мұғалімдер, дизайнерлер, программистер көбінің жұмысын енді алып тастайын деп отыр. Сондықтан заман осылай дамып жатыр екен. Қадірлі қажет жандар, осылай мінекей жаңа технология осылай дамып жатыр. Қалай ойлайсыздар, жаңа өзінен сұраған сияқты адамзат пен жасанды интеллекттің арасында бір соғыстар болуы мүмкін ба? Біздің өмірімізге қалай әсер етуі мүмкін? Ол жайлы сіз не ойлайсыз? Және осы бізден бұрын осы ақпаратты естідіңіз бе, әлде алғаш рет естіп отырсыз ба? Бұны қалай қабылдадыңыз? Болашақты қалай елестетесіз? Біз қазақ қай деңгейіндеміз? Біз қалай дамуымыз керек ары қаратай? Сол жайлы не ойлайсыз? Ойыңызды, пікіріңізді жазыңыз және видеоны баршаға бөлісіп қойыңыз. Лайк басыңыз, өзіңіздің пікіріңізді беріңіз. Арнамызға жазылып қойыңыздар.